әкелерімізді асқар тауға теңеген халықпыз егер тау бүлініп тастары төменге түсетін болса бұлақтың көзін жаппай ма ал бұлақ бүлінетін болса жағасындағы құрақ солғын тартпай ма қайырлы кеш қымбатты көрермендер сіздермен бірге әкелердің әңгімесі хабары біз бүгін мынау тау баурайындағы бұлақтың бұлақ жағасындағы құрақтың солғын үшін не істеуіміз керек деген олай болса студия қонағымен таныс болыңыздар бүгін бізде қонақта дінтанушы психолог қанат маратұлы бауырымыз қош келдіңіз қош көрдік жаңа ғана айтқан мәтел мхм ә, әкелеріміз тау дейміз тау бүлініп мүжіліп бара жатқандай кейде бір күй кешеміз алаңдата ма осы мәселе сізді әлбетте алаңдатады ол енді мені ғана емес ә, жалпы енді қоғамға түскен бір құрт деп айтсақ болады ғой өйткені сонау бір аталарымыздың ә, әлгі алты ауыз сөзі осының барлығы иә отбасындағы бала тәрбиесінің барлығы әкеге тиесілі дүние емес пе әкеге тиесілі болған нәрселердің барлығы қазір кенжелеп бара жатыр керісінше біз ы қоғамды бір ә, әлгі алып шығатын нәрселердің бәрін әйелдердің мойнына іліп беріп жатқан сияқтымыз дағы ал еркектер кішкене қоғамның бір бұрышына сырылып шығып бара жатыр тасада қалып бара да бар жатыр ыыы ә, мына қазақта бір мынандай бір ұлағатты сөз бар тегіңді сақтаймын десең ұлыңды ұлтыңды сақтаймын десең қызыңды тәрбиеле дейді ә. көрдіңіз бе яғни мына текті сақтау қазір бізде тек қана тек деген дүние мына өзіңнің қай елсің мынандай елмін сол ә. дүниеден ғана аспай жатыр ал бірақ текті сақтау деген ә, нәрсенің түп тұқиянын біз кішкене ұмытып негізгі мәнін жоғалтып алды жоғалтып жоғалтып та алдық быайша айтқан кезде енді осы нәрселердің бәрін орнына келтіру үшін былайша айтқан кезде әкелердің мойнына түсетін жүк үлкен әлсіз әке адуан, адуынды шеше деген қазақтың қоғамына жат еді бірақ қазіргі кезде кейбір үйлерде әкенің сес, сесі мен мысынан гөрі шешелерінің айғай шуы басым болып тұрады және сол жаққа бала жалтақтап қарап отырады әке бұрышта қалады негізі отбасындағы әкенің беделін қайтадан көтеру үшін қандай амалдар жасаған дұрыс қандай амалдар дейсіз ғой біріншіден ә, сонау бір 70 жыл бойы кеңес үкіметінің кері саясаты әрбір ә, отбасына былайша айтқанда кесірін тигізбеді деп айта алмаймыз yeah. кесірін тигізді оның ішіне, мысалы қарасаңыз ы ә, ішімдік Ә, кез келген ә, мәртебесі жоғарыласа да сонымен жуамыз ішеміз деп отырды осы ішімдіктің арты не істеді ер адамның өзінің отбасындағы мәртебесінің түсіруіне жүз пайыз кесірін әкелді мысалға үйге ер адам ішіп келген болса әйелі міндетті түрде оған қарсы сөз айтады оңбаған сен ішіп келдің алқашсың деген сияқты осы сөздер бір күні ішіп келгенде айтатын шығар ер басын салбыратып төмен қарағанын көрген әйел не істейді бұл сөзді сау кезінде де қайталайды ердің мәртебесі отбасында түсіп кетті ал енді отбасында әйелдің сөзі жүргеннен кейін болды деңіз ол отбасында былайша айтқан кезде мына ә, балғынбек имаштың мынандай бір сөзі бар өзіміздің қазақтың ақыны ыыы ә, ері басшы әйелі бағынышты болған үйден дейді ә, Ер жүрек ұлдар менен инабатты қыздар шығады дейді ал енді әйелі басшы еркегі бағынышты болған үйден ез ұлдарменен былайша айтқан кезде беттен алып бетке шабатын қыздар дүниеге келеді деп айтады және мынандай бір сөз бар егер де отбасында ері әйелін тыңдамайтын болса ері әйелін тыңдамайтын болса онда балалар анасын тыңдамайтын болады ал әйелі ерін тыңдамайтын болса ол үйде ешкім ешкім тыңдамайды Әйел әйелі еркін ерін тыңдамайды екен ол үйде ешкім ешкім тыңдамайды бала анасын не болмаса әкесін деген сияқты ешкім де ешкім тыңдамайды бұл жерде біріншіден жаңа сіз айтып отырғандай біріншіден ер адамның мәртебесін жоғарылату керек және отбасында ер адамның сөзі жүру керек ер адамның сөзі жүретін болса ол үйге ризық берекет кіреді қашанда береке кіреді өйткені бізде қазіргі қоғамда мынандай дүние бар ә, мысалға қазір ғана мен ә, бір ә, жаңағы ә, ә, әлеуметтік желіден инстаграмнан тікелей эфирді -e көріп шықтым ғызды, ол жерде біздің ә, мысалға өзіміздің қаламыздағы ә, отбасынан қасірет көргендерге арнайы ашылған орталық бар екен иә yeah, иә yeah. көрдіңіз сол бі? орталықтарға біз жәрдем береміз әйеллар үйі деген сияқты иә yeah, yeah. соларға жәрдем бұл бұ, осы дүниенің барлығы дұрыс деп ойлайсыз ба бұның барлығы бір адам үшін дұрыс шығар бірақ қоғамға не әйел адамдардың былайша айтқанда отбасының бұзылуына ең бірінші себеп дүниелер осы дүниелер міне қазір мысалға әйелі еріне қатты сөз айтады ері ә, мысалға бәлкім қол жұмсап жіберетін шығар қатты сөз айтып жіберетін шығар міне бұрылып алып бала шағасын жинап алып чемоданын жинап алып сол үйге баруы да мүмкін де ол мен қорғайтын жерімбіші бар. бар енді иә yeah, қорғайтын жерім бар деген сияқты психологиялық көмекті басқаша көрсету керек сен еріңнің айтқанын тыңда ерің қашанда басшы ол бірінші орында тұру керек дана халқымызда сөз бар әйел бастаған көш оңбас дейді олай болатын болса сенің міндетің міне сен ұлық болсаң кішік бол сен кішірейген сайын сенің ұлықтығың артады деген сияқты сөздер айтылатын болса міне осындай психологиялық жұмыстар жүргізілетін болса отбасында қашанда береке болады ер адамның беделін көтеру үшін осы студияға сізге дейін келген қонақтардың бірінің айтқаны ә, мектеп жасынан тіпті анау балабақша жасынан бастап біздің салт дәстүрлерімізді насихаттайтын арнайы пәндер енгізу керек деді салт дәстүр жарайды бұл бізге бір тіреу болар ә, дін қаншалықты көмекке келе алады бізге өте үлкен көмекке келеді енді мен дін саласында қызмет еткеннен кейін қазір ә өзім отбасында бақытты өмір сүріп жатқан соң басқаны солай болса екен дейсің иә мысалға былай ғана мысал келтірейінші кез келген бір отбасыңызды сіз мына кресло жасайтын үйіңізде бір кішкентай бір бизнес ашыңыз Шебер да, да. шеберхана жасаңыз пайдасы көп кіріс кіріп жатыр бірінші не істейсіз оны туған бауырларыңызға айтасыз сен де осындай жасашы кірісі мол мынаның деп ал егерде зиянын айтсаңыз сес бір тексереді ана жерде налогы келіп бір тексереді оның пожарный келіп бір тексереді оның пайдасына зияны көп дейтін болсаң кім оны ашады бірінші оның пайдасын айтасыз тура сол сияқты дін саласында да оның пайдасы көп болған соң басқаға оны айт, айтқың келеді отбасында мысалға алланың елшісі пайғамбарымыз мұхаммед саллаллаху алейхи өзінің хадисінде былай деп айтады сендер мына дүниеде қайсың бір бақташысыңдар дейді бақташы деген мысалға сиыр бағатын қой бағатын адамдар бақташы yeah. дейді ғой тура сол сияқты әр қайсың бір бақташысыңдар елбасы ол елі үшін жауап береді алланың алдында халықтың алдында жауап береді Егер де әке болатын болса сол отбасының отбасына кірген ризықтан бастап киген киімі тәрбиесі осының баршасына әке жауапты деп айтады mm -hmm. және алланың елшісі бір хадисінде былай деп айтады бір әкенің күнәһар болып тозаққа кіруіне бір ақ дүние жетіп жатыр дейді ол не нәрсе деген кезде баласының бала шағасының тәрбиесіне немқұрайды қарайтын болса hmm. мысалға бізде қазір тәрбиеге өте немқұрайды қараймыз бала жыламаса болды қолына ұялы телефонын бересің ол не көріп жатыр не істеп жатыр әйтеуір үндемей ана бі, жеке бір бөлмеде отырғанын ғана қалап отыр. Yes. ал тәрбиесімен басқа біреу шұғылданып жатыр оның көрдің міне дана халқымызда сөз бар иесіз жерге иесіз жерге бай қыз қонақтайды дейді көрдіңіз бе ба? байқыз деген құс ол қашанда бейіт молаларға иесіз қалған қаңырап қалған үйлерге қонақтайтын дүние олай болса сіз балаңыздың тәрбиесімен айналыспайсыз ба ол сіздің орныңызға басқа біреу оныменен шұғылданады және оны алып та кетеді мына қазақтың ұлы ақыны абайдың мынандай бір сөзі бар Ма, абай атамыз айтады жақсылық дейді жақсы мінез балаға туа бітпейді дейді туа бітпейді былайша айтқан кезде ол біріншіден кімнен жұғады жақсы мінез ең бірінші ата анасынан ұстазынан және құрбысынан дейді ға. осының ішінен қайсысын қаттырақ жақсы көрсе содан көбірек жұғады деп айтады мінез тәрбие жұғады егер бірінші әке шешесінен әке шешесі тәрбиесін беріп қойды жаңағындай былайша айтқанда ғаламторға беріп қойды басқа біреу шұғылданып жатыр одан жұқтыра ала ма әке шешесінен жоқ ұстазды алайық ұстаздың мәртебесін кәдімгі де кәдімгідей біз түсіріп алдық бір уақыттар келді ұстаздың мәртебесін енді қазір қазір ғой енді мәртебесі көтеріліп келе жатқан ал ұстаздың мәртебесін қаншалықты дәрежеге түсіріп жібердік ә. керісінше бала бала ұстаз болып жүр да қатты сөз айта алатындай ал енді үшіншісі құрбысынан дейді құрбысы әлбетте өзі сияқты ә өзі сияқты ғаламторда бірге ойы бір оның істеп жана пайдаланып жатқан заты бір алып отқан тәрбиесі бір болғаннан кейін құрбысы оны қайда апарамын десе өзі біледі көрдіңіз ба қандай дүние діндегі әкенің мәртебесі туралы тағы да бір сұрақ ыыы ә, жақсылық жасағың келсе алдымен анаңа жаса дұрыс айтасыз жұмақ ананың табанының астында дейміз де аналарға дінде де көбірек басымдық берілетін секілді өте дұрыс айтасыз міне осы жерде пайғамбарымыздан үш рет сұрады емес пе бірінші мен құрметтеуге лайық болған адам кім дегенде анаң деді үш рет сұрады анаң деді төртінші рет сұраған кезде әкең деді дінімізде қасиетті құран кәрімде әкелер деген сүре жоқ әйелдер деген сүре ә. бар да әйелдерге былайша айтқанда аналарға арналған бір сүрені ниса сүресін былай бірақ бере сасаған да ә. көрдіңіз бі? әйелдің мәртебесі бұл жерде сонау жаңағы айтып отықан ыыы ә, совет үкіметінің кезінде ойбай әйелдердің құқығын таптап -тап жатыр әйелдердің мәртебесін көтеру керек ислам діні оларды төмендетті деді да мәртебесін жоғарылатамыз еркекпен тең қыламыз деп алды дағы не істеді оларды комбайнға отырғызды тракторға отырғызды құрылысқа жұмысқа салды осы ма теңестіру ғарышқа ұшырды көрдіңіз ба теңестіру деген осы ма теңестіру деген ол емес одан сорақысы қазір болып жатыр ғой міне көрдіңіз ба ал енді керісінше әйелдің мәртебесін көтеру деген оған ауыр жұмыс па оның жолы жіңішке емес пе оны құрылыс тырмақ қолына лом күрек ұстатпақ тұрмақ мен әйеліме ұстатпаймын мысалға қолына лом ұстап алса мен үшін намыс ол үйде күрек ұстап есіктің алдын күреп жүрген болса мен үшін арым ма кетеді да ол мынаның күйеуі қайда бай жоқ па деген сияқты мына жесір ма деген дүние келеді да ал енді қараңыз керісінше ислам және қазақ қоғамында сонау тәуке ханның мысалға жеті жарғысында мысалы жер дауы жесір дауы солай ма қашан қасым ханның қасқа жолы есімхан барлығында бар міне осы дүниелер қазақ қоғамында керісінше әйелдің мәртебесін жоғарылатқан мына бауыржан момышұлының тамаша бір сөзі бар да мына тіпті қазақ қоғамында әйел адамға берілген жазаның өзі еркекпен тең болмаған әйел адамға берілген жазаны не дейді бауыржан момышұлы айтады кеңес үкіметі орнағанға дейін қазақ қызын қазақ әйелін жазалаудың ең ауыр үлгісі оның бұрымын кесу болған дейді ал енді кеңес үкіметі орнағалы бері қазақ қызы өз өзін жазалап келе жатыр дейді да оны ешкім жазалапжатқан жоқ бұрымын күнде кес көрдіңіз ба қандай дүние сондықтан да бұл жерде біріншіден әйел ер адамның мәртебесін мәртебесі деген кезде оның әйелдің құқығын төмендету деп тұрған жоқ ер адамның өзінің ер адамға лайық болған мәртебесін жоғарылатқан сайын не істейді біздің қоғамымыз түзеледі біздің қазіргі әкелер ә, қоғам алдындағы отбасы алдындағы мемлекет алдындағы өздеріне артылған жауапкершілікті қаншалықты сезінеді қаншалықты міндетін орындап жүр егер ол сезінген болса көшенің барлығында жас баланың жылап тұрған суретін қойып алиментті уақытында төле деген жазулар жазылмайтын еді сен қанша әйеліңмен ажырасқан күннің өзінде ол сенің балаң бәрібір анау сенің кәмелетке тол шығып ана атын қойдың оның тәрбиесі сен ажырасып кеттім болды қайда жүрген білмеймін бес жыл болды ажырасып кеткенмін деген дүние болмайды бәрібір балаңның тәрбиесі сенің мойныңда бәрібір сенің мойында үйленгенше оны пайғамбарымыз саллям хадисінде не дейді бір бала дүниеге келсе әке шешенің баласының алдындағы үш міндеті басталады бірінші жақсы ат қою жақсы тәрбие беру ер жеткен кезде үйлендіру қыз болса тұрмысқа шығару әкенің міндеті былайша айтқан кезде Үм. көрдіңіз ба және қазақ қоғамында ұл бала мен қыз баланың тәрбиесінің өзіне екі бөлек қараған екеуі екі, екі бөлек дүние мысалға мына әзілхан нұршайыпвтың ақиқат пен аңыз деген бауыржан момышұлы турасында жазылған кітабы бар соның ішінде бауыржан момышұлының өз аузынан ау -ау шыққан мынандай бір сөзі бар қазақ қоғамында Ол баланы тәрбиелеген кезде оның, оның басынан сипамаған арқасынан қаққан дейді да басынан сипау баланы мүсіркеп аяп жігерін құм қылу дейді ал жасыту дейді да ал оның арқасынан қағатын болса керісінше жігерлендіру оның арқасынан қағып алдыға жолын көрсету міне көрдіңіз ба ол баланың тәрбиесін қандай тамаша үлгіде көрсетті біз басқа жақтан тәрбиені алмай ақ біз тек қана өзі ұллардың айтқан сөзін ғана орындайықшы болды басқа дүние жоқ дайын формулад дайын формула мысалға биыл мысалға қарасаңыз әл фарабидің мың бір жылдығы әл фараби былай деп айтады да балаға ең бірінші білімнен бұрын тәрбие берілу керек тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы деді ол келешекте адам өміріне опат әкеледі деп айтты көрдіңіз ба бі? біз оның барлығын көшеге іліп қойып кімнің ойында болды биыл мысалға бір жыл міне екі аяқталды былайша айтқан кезде әл фарабидің жылы дейікші мысалға абай мен әл фарабидің соны ұлықтадық айтқан сөздерінің барлығын жарыққа шығардық бірақ оның бәрі жазбаша түрде емес қой біреу отбасына енгізу керек емес бұны отбасына кім ошаққасына сол нәрсені енгізді мен осыған жаңағыдай мысалға биыл карантин иә иә мысалға сол осы бір дерттің кесірінен баламыз үйде отыр Бәрін бәрін жағдайы осы көрдіңіз бе ал енді осы жерде баланың тәрбиесі қолымызда болды ғой бір жыл былайша айтқан кезде жылдың жүзі ұстазды да көрмеді ұстаздан көретін едік баяғыда иә енді ұстазды көрген жоқ үйде отыр қазір ұстаздың қадірін біліп жатыр иә міне қадірін енді осы бір жылдың ішінде қандай дүние енгізе алдың енді кімнен көресің қазір бала шықпайтын бір жыл карантин қоғамнан көре алмайсың солай ма ұстаздан көре алмайсың дей ғыр алмайсың құрбы құрдастарынан көре алмайсың қолыңда отыр не тәрбие бердің ал енді көрсет қандай әке екенің міне сен сарапқа түсетін кезі келді сарапқа түсетін сарапталатын уақыты өзіңнің қандай әке екеніңді көрсететін паш ететін уақыт келді не бердің баланы? балаңа балаңа қарайсың да өз қателігіңді көресің ғой шындап келген кезде ыы ә, сіз ыыы отбасында бала тәрбиесінде ыыы таяққа жүгінгенді қолдайсыз ба біріншіден таяққа жүгінгенді қолдамаймын бірақ кетіп қалатын кездер болады мысалға деп айтайыншы ке, дәке кезінде аталарымыз үйге қамшы қоятын тобылғы қамшыны yeah. оны қандай деп ырымдайтын д ә, өздері айтатын еді оны айтады жын шайтан кірмейді дейтін yeah. еді шайтан қуалайтын деп шайтан қуалайды енді ойлаңызшы ол кәдімгі жын шайтан сіздің тобығыңыздан қорықпайды жын қамшының ілініп тұрудағы мақсатын айтайын бұл жерде қамшының ілініп тұрудағы мақсаты балаң шайтан болып кетпес үшін на жын шайтанға қосылып кетпей ана <тас> арақ ішіп жын шайтанмен үйге келген кезде ә, ойбай әкемнің қамшысы бар ана темекі шегетін болса ойбай әкемнің үйде ана өзім өрім өз, бұзаутүс өз, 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 өз қамшысы бар ана тобыл қамшысы жон арқама тиеді құрысын түнгі клубқа бармай ақ қояйын үйде қамшы міне жын шайтан кірмеу деген осы мәселе біздегі түсінік қандай болып кеткен түсінік кәдімгі көзге көрінбейтін бір жын шайтаннан тазалайды деген дүние көрдіңіз бе қазақ оны ө, төріне іліп қоюдағы мақсатты анау ана күшік ә, ә, кезінде таланған болса <laughs> ит кезінде есінде тұрады иә yeah. мысалға бір нәрсені үйретейінші қамшы деген әкенің сесі еді ғой ол міне көрдіңіз ба жүгінетін де кез болады жүгінетін де кез болады оған оны сен ә, жаңа қақыратып сүйегін сақыратып сындырып тастау емес ол бір тигеннен кейін болды ол өмірлік сабақ өмірлік сабақ дана халқымызда қандай сөз бар енесі тепкен құлынның беті ауыр. ауырмайды дейді олай болатын болса сен балаң үшін біліп тұрсың ал енді қызыңды ә, былай да ей ә, қызым саған айтамын келінім сен тыңда дейді қазақта балаңа бір шарт етіп бір ақ жон арқасына тигеннен кейін қызың өзінен өзін өзін өзі сен оны былай да ұрыспайсың қызыңа ұрмайсың солай ғой сондықтан да кейде қажетті кездер болады өйткені бізде қазір американский метод деген кірді бұл американский метод деген нәрсе бұл қоғамға кірген қауіп деп айтсақ болады қандай мысалға туа салған беттен туа салып дүниеге келген кезде қазір шыр ет бала дүниеге келді оны сол бетінде алады анасының үстіне жатқыза салады американский метод ден я болмаса босанатын кезде оның қасында күйеуі не анасы не болмаса енесі біреу тұруы керек ойлаңызшы қандай масқара дүние оны сонда біздің ана а ақ халатты абзал жандарға сеніміміз кеміді ма сонда сенбейміз ба сенбесең үйден босандыр сенесің бе оның қажеті қазір бізде не біреуден көреті солардан көретін болғаннан кейін еріксіз сол дүниені қазір қасына қосып жатыр бұл жерде еркектің де намыссыздығы анаған қарап тұруы ойлаңызшы қандай масқара дүние сіз біреу қарап тұратын болса дәретке де отыра алмайсың ал енді балаларды қазір кесерова ба деген ішін жарып алып дүниесі көп кетіп жатыр ол әйел адамның болашағына да зиян не себепті өйткені ол өздігімен босана алмайды қара біреу қарап тұрған кезде қалай болады екінші метод қойдың майыменен майламау деген дүние қазақ атамыздан келе жатқан қойдың майыменен майлама міне қараңыз джонсонс беби анау мынау соныменен кіремдеу керек сонда біздің қазақ атамыз ақымақ болды ма одан қалды дүние қазір балаңды сен ұрса алмайсың ұра алмайсың ұратын болсаң арнайы заң орындарына жүгініп әкесін сотқа бере алады сонда не болдық біз Ә, бала тәрбиесіндегі қазақтың ыыы қанына сіңген институт бұл ата әжелердің мектебі ата әжелердің мектебінен де біз ә, қазіргі кезде айырылып қалып жатырмыз соның салдарынан балаларымыз мына обал сауаптың не екенін білмейді ә, жақсы жаманның кейде ара жігін ажырата алмай жатады дұрыс айтасыз мына қоға... бала бақшадан бастап әжелер мектебі енгізілу керек ол үшін бірінші әжелер өздерін дұрыстау керек әжелерімізге үлкен бір ренішіміз бар қазір енді ол кісілер ренжімесін бірақ қандай бір жерге баратын болсақ басына кимешегін киіп сондай бір өлеңін айтады тамашакеле сол жерден шыққан бетте сыпырып тастайды дағы қызыл жасыл шаштарын бүйтіп тұрып жаңағындай көшеге шығып кетеді сонда бұл кімді алдау қоғамды алдау ғой бұл көрдіңіз бе осы дүниелердің барлығын жою керек одан кейін жаңағы айтып отқан сонау зера әжеміз Айғаны мәжеміз мысалға солай ма қазір сол кісілердің жолын тамаша жалғастырып келе жатқан мына зейнеп апамыз бар бауыржан момышұлының келіні солай ма ә. сол кісілердің жолын жалғастырып алып кету керек ә. ары қарай бақша, балабақша мектеп университет деген сияқты жоғары оқу орындарының баршасына бар, енгізілетін болса қазақ қоғамы жүз сексен градусқа өзгереді шыға келеді қиын емес біз қазақ әлі өзіміздің ә, қанымызға сіңген тілімізден ия болмаса сондай салт дәстүрімізбен әлі айни қойған жоқпыз жиіркенген жоқпыз жиренгенген жоқпыз ә жетпіс жыл ұмыттырып жоқ па жоқ жоқ біз, біз, біз келтіре аламыз ол дүниені біз қазір мысалға қарап отырсаңыз басқаны айтпайын мысалға біздің қазір әлеуметтік желіні ашсаң түріктің президенті ердоғанның сөзін ылғи көрсетіп жатады да ол жерде олар бірінші сөз қазақ олардың сөзінде мысалға мен ө, ө, түркияда өз балам түркияда оқып жатыр мысалы олардың сөздерін тыңдайтын болсаңыз мына баба юрт дейді да ата жұрт дейді ата жұрт анне ұрт дейді да ол жақта ә, ана жұрт дейді өздерін анадо иә ана жұрт дейді да өздерін қарап отырсаңыз міне бұл баба жұрт деп санайды ол кісілердің түсінігінде қазақ әлі өзінің ұлттық өнерінен салт дәстүрінен айырылмаған біздің темір қазығымыз деп түсінеді әлі күнге дейін біз сол сенімнен айырылып қалмауымыз қажет алайда ыыы ә, қазақстанды тастап ыыы жаңағы жалақысы жоғары жаққа жалданып жұмысқа кетіп жатқан қазақ азаматтары көп дұрыс айтасыз ол статистикалық мәліметтер көрсетіп отыр соңғы жылдардың өзінде жиырма мыңға жуық жоғарғы білімді мамандар сыртқа көшіп кеткен оның ішінде көбіне көшкен жерлер еуропа мен америка құрама штаттары бұл енді алаңдайтын нәрсе шынд алаңдайтын дүние өйткені қаймақтың барлығы көшіп кететін болса қалай Сону, болады жиырма жеті отыз бірінші жылдардағы ә, репрессия кезінде біздің қазақтың былайша айтқан кезде бетке ұстар сонау бір элиталарының барлығын қырып тастады ғой мысалға иә yeah. бетке ұстайтын адам азаматтардың бәрін итшеккенге айдады олдан қалса атты дәрежелерін түсірді шығарған кітаптарын жарыққа шығармады қааа отыз жеті отыз сегізде болды иә yeah. ал енді қарап тұрыңызшы енді сол солардың барлығын <coughs> бетке ұстарларымыздың барлығыны көзін құртқаннан кейін қазақ қоғамы не істеді бірін бірі шұқылай бастады тура сол сияқты қазірде де біздің бетке ұстар сондай оқыған азаматтарымыз шетке кете беретін болса мына қазақ қоғамы кімге керек бізге бізге керек болмайтын болса басқа ешкімге керек емес ал енді екіншіден олардың кетпейін десе не істейді кетпейін десе әлгі дана халқымызда сөз қарғайын десем жалғызым қарғамайын десем жалмаым тура солай көріп отырмыз ауылдағы жігіттің аузы сасық деген сияқты өзімізде біреу болса оны бағаламаймыз бағалай алмаймыз мына әбіш тамаша бір сөзі бар бағалай білмегенге бақ қонбайды қуана білмегенге құт қонбайды дейді біз бағалай алмасақ біреудің шығарған бір ісіне қуанама алматы, қуана алмайтын болсақ олар не істейді олардың кішкене болса да санасы жоғары адамдар бағалайтын жерге қарай қашады біз сол дүниені қазір іске қосуымыз керек бір бірімізді біріңді қазақ бірің дос көрмесең істің бәрі бос бір бірімізді қолдайық бір бірімізді жақсы көрейік біздің қоғам алдыға жылжу үшін бетке ұстарларымыздың бәрі сыртқа кете береді болса ә, дәл осы жерде мынау тіл мәселесін тағы да айтқым келеді сол ыыы ә, жоғарғы білімді мамандардың көбі көшіп жатқан ыыы ә, бала күнінен ана тілінде білім алмағандар екен ол дәлелденген дүние орыс мектебіне барған орыс сыныбын бітірген тілі орысша шыққан балалар көбіне көп ә, қазақстанда қалмайды екен бұл да қауіпті әлбетте өте дұрыс айтасыз ыыол Ө... мына тілге байланысты айтқым келгені ғой өйткені қазақтың салт дәстүрін қазақ тілімен түсіндірмесеңіз басқа тілде ол қабылданбайды да ғой өш жалпы осы жерде қыз? тіл туралы айтқаннан кейін бір Ө... кішкене қосып өтсем де ә дұрыс шығар мына абар халқының баласы расул қамзат деген кісі бар ғақ. осы расул хамзатовтың ә... тау қызы деген бір поэмасы бар осы тау қызы деген поэмасын жазған кезде ортасына бір қарғыс сөз керек болады да қарғыс сөз қосу керек болады ескі атадан қалған архаизм иә yeah. содан біреуден сұрайды сұраған кезде ол айтады ей осындай бір белдің астында таудың астында бір әйел адам бар қысқасы барсаң қарғысты қарша боратады дейді ғой содан ол кісінің жаңағы жазған кітабында айтады ы көктемнің бір жайма шуақ күні бейбіт заман мен сол әйелдің үйін бетке алып жолға шықтым дейді содан бір үйге келеді сыртынан қарайды есіктің алдында бір әйел адам жұмыс жасап жүреді сыртынан қарайды да дәуде болса осы әйел адам шығар деп жақындайды барады дағы мен кітап жазып жатыр едім осындай поэма жазып жатыр едім қысқасы маған осындай қарғыс сөз керек деп аузын айтып жиып болғанша жаңағы әйел адам мынандай қарғыс сөздер айтады аспаннан қылыш түсіп басыңды кесіп түссін дейді үшкір тасқа маңдайыңмен құлап екі көзің ағып түссін дейді осындай қарғыс сөздерді айтып айтып келеді дағы ана сүтімен дарыған тіліңді ешкім түсінбей қалсын деген кезде расул гамзат орнынан артқа қарай мынадан артық ауыр қарғыс сөз жоқ шығар дейді осы сөзді естігеннен кейін жолда келе жатқан кезде оның жаңағы өлең шумағы өлеңі шығады ол барлық әлемге жайылған ертең тілім жойылатын болса егер мен өлуге дайын тұрмын дәл қазір деген өлеңі бар ғой міне осы өлеңі осы жолдан үйіне жеткенше туындаған өлеңі көрдіңіз бе сондықтан да мына ана тіліменен дарыған тілін ұмытқан болса мына дәленовтің дәлелдер деген намыс журналда жазылып жүр сол кісі мысалға қандай ғылым ғалым кісі ол кісі айтады мына адам ана сүтіменен дарыған тілін ұмытқан кезде басқа тілде сөйлейтін болса ол адам психологиялық ауруға шалдығады дейді психологиялық өйткені қазақтың қаныменен сіңген бір біріне құрмет үлкенге құрмет кішіге іздет қонақ құрметтеу деген нәрсенің барлығы тілмен бірге келе жатқан дүние мысалға әрбір тілдің авторы ол алла ғана біз оның ішіндегі ана жеті септігі бар жаңағы ережесінің авторы шығармыз ата өлік барыс табыс жатыс шығыс көмектес иә мысалға осының барлығының авторы қаз, а, адам шығар ал бірақ нағыз қазақтың тілінің авторы ол алла солай емес пе орыс тілінің авторы алла ғана оны ешкім қазір бір тіл шығарып жатқан біреу жоқ олай болса сол алла берген ананың сүтіменен дарыған тілді ұмытқан ұмытып басқа тілде сөйлеген кезде адам психологиялық ауруға шалдығады бірінші ауру өзім дін саласында қызмет еткен, еткен соны айтайын жүзде жүз пайыз ы ә, ә, жаңағы уахабис болып жүрген сирияға кетіп жатқандардың барлығы қазақтардың барлығы орысша оқығандар көрдіңіз ба олардың шығарған ә, жаңағы кітаптарының бар орыс тілінде не істеп жатыр психологиялық ауруға шалдыққан соншалықты ана жерде автомат бар ойыңа келгенді істейсің десе сол жаққа шапқылап кетіп өзінің ата дәстүрін білмегеннен кейін ана тіл түстімен дарыған тілін білмегеннен кейін не істеп жатыр оның арты осындай қасіретке бар жатыр ол қасіреттің ә, айдың айтқан бір сөзі бар адасқанның алды соқпақ арты а, а, алды жөн арты соқпақ дейді оның алды жөн сияқты болып тұр артында қандай соқпақ қалдырып бара жатыр ол өзі түсініп бара жатыр түсініп жатқан жоқ қанша адам кетіп бара жатыр оның артынан еріп оның артынан жаңағындай баласы еріп жатыр көрдіңіз ба мына қазақта бір сөз бар бі? әкеге бір әкегі, әкенің тәрбиесіне жүз ұстаз жете алмайды да былайша жүз ұстаздың тәрбиесі бір әкенің тәрбиесіне жете алмайды олай болса әкенің айтқаны балаға заң былайша айтқанда көрсеткені алты аға бірігіп әке болмас дегенміне бір. көрдіңіз ба жеті жеңгебірігіп шеше болмас дейді yeah. олай болатын болса осы әке бірінші өзін қоғамда түзеп артына қарасын ертең менің балам не болады ол жарайды мен құдайдан ғана қорқам. ей құдай саған қазір жағаңнан алып міне мынау былай деп айтпайды құдай тағала жөн көрсететін жол көрсететін адамдарды саған көрсетті берді сол қоғамда сол адамдардың артынан ер жолыңды тап жаңа бір сөзіңізде өзіңіз айтып қалдыңыз ғой қанат ә... әлеуметтік желіні қарап отырам, инстаграм көріп yeah. жалпы қазіргі кезде осы әлеуметтік желіде әйел адамдарға арналған мына семинар тренингтер ақылысы бар ақысыз бар өте көп дұрыс айтасыз ә... бұл жерде де бұл ерлердің әкелердің әлсіздігін көрсететін сияқты менің ойымша де мен түрде ер адам отбасындағы бірінші тәрбиеші былайша айтқан кезде жаңағы әйел адамның қыз баланың сіз ойлаңызшы анау аялаған асқар әкесі ана ақ сүтін берген анасы бауыр іні қарындас жаңағындай туған туысқанның барлығын тастайды дағы ол үйде мысалға күйеуі бара жатқан отбасын әлі білмейді ол ол үйді қаранан қара су ішуі де мүмкін yeah. ал мына жақта оны мәпелеген төрін берген әкесінің барлығын тастап біреудің етегінен ұстады бір жігіттің бұл маған ақылшы болады кеңесші болады жол көрсетеді менің қамқоршым суықта сітпейді менің ә, былайша айтқан болашақ балаларымның асқар әкесі болады деп ұстады ғой ал енді әкелгеннен кейін оны кір жуатын немаса не болмаса іс тігетін тастап қоятын болса әйел адам не істейді өзіне жетпеген дүниесін әлбетте жаңағындай Google шейхтан көреді я болмаса жаңағындай көрінген бір адам ақылшы кеңесші кім көрінген кеңесші қазір отбасында ұрысып қалды ма ондай болса мен саған көмектесемін оны таста сен ә, жаңағындай ә, басқа біреуге ол сенің теңің емес екінші болма бірінші бол деген дүниелер әлбетте кім көрінген аузына келген сөзді айта береді өйткені отбасында әке жары аяулы жар оған дұрыс жолын көрсетпей жатыр мысалға қарап отырсаң қандай да бір бір күлкінішті қоғамда әйел адам ол енді қабырғадан жаратылды ғой мен ол кісілерді кемсітпеймін кемсітпеймін жәннат ол кісілердің табанының астында бірақ ер адам кеңес бермегеннен кейін әке аға кеңес бермегеннен кейін әйел адамдар ә, түрлерін былайша айтқанда тоты сияқты жасап жатыр ғой қып қызыл қылып ернін бояды аллах тағала қасиетті құран кәрімде сибаталлад сиба деген бояу деген алланың бояуы аллах тағала қасиетті құран кәрімде айтады деген аят бар біз адам баласын өте әдемі көркем бейнеде жараттық дейді енді алла көркем бейнеде жаратып қойған болса бұған кішкене өзгеріс енгізетін болсаң бірінші алладан кемістік тапқан боласың да ей аллах тағала сен мына жерің кеміш жаратсын мен түзеп ала қояйын қасымды жұлып орын қарындашпен бояп алайын мен болмаса еріме ботекс жасап алайын мен мына жеріме шашымды қиып қызылмен бояп алайын деген нәрсе аллах тағала қателесіпті жараса ма әлбетте неге өйткені бұл бірінші ер адамның кінәсі ер адам оған не киетінін мысалға мынау саған жарасады мынау жараспайды деген дүние ер адамға тиесілі дүние айт. ер әйелдің айнасы айнасы сынғаннан кейін сынған айнадан әйел адам бірнеше түр көреді ол әйел кемістікті адам, Кемістік табады Өз әйел адам бір адам қошемет көрсетіп былайша айтқанда қазақша орысша айтқанда комплимент жасамағаннан кейін ол комплиментті басқа адамнан іздейді да ері оған сенің сұлулығын айтпағаннан кейін әлбетте ол солай болады сондықтан да ер адам біріншіден отбасының машинасы емес ол жаңағындай былайша айтқан кезде арбаны ғана сүйре е ға? арба сүйреп жаңағындай тамағын әкеліп киімін кигізіп берді тәрбиесі жұбайы мен былайша айтқан кезде бала шағасының тәрбиесі соған екіншіден екіншіден әйел адамға қарап өскен мысалы отбасында балалары не істейді әйел ер адам тәрбие бермегеннен кейін қазір жұлдызынан жаңылып жатыр компасынан жаңылып жатыр иә yeah. мына алланың елшісі пайғамбарымыз өзінің хадисінде былай деп айтады менің сахабаларым дейді қасында жүрген і ә, жаңағындай пайғамбарымыз жолдастарын айтады аспандағы жұлдыз тәрізді сендер оның қайсына ерсеңдер де жаңылмайсыңдар деген ол пайғамбарымыздың жолдастары біріншіден тура жолды көрсеткен бағыт бағдарын екі дүниеде бақытты болудың жолын көрсеткен еді ал енді қазір жұлдыз деп кімді айтады жұлдыз деп сахнаға біреу секен деп шықса соны жұлдыз дейді да соның соңынан ереді олар өзгеге жол көрсетпеп тұрмақ өз жолынан жаңылып жүрген адамдар солай емес пе быайш айтқан кезде халықты фонограммамен алдағаннан басқа бірінің әйелін бірі алып мысалға кеше біреу орамал тақса біреу шешіп лақтырып тастап құдайдың діні масқаралаудан бастап барлығыменн ей ол өз жолын таппай жүрген кісілер сіздің балаңызға қандай жол көрсетуі мүмкін қазақ әкелерінің кодексі жасақталатын болса ішіне қандай ұсыныс қосар едіңіз қосар едім біріншіден ә, мысалға биылдан бастап ұстаздардың Ә, жаңағыдай мәртебесін өсіру айлығын өсіру деп жатыр енді әкелердің айлығын өсірмесе де әкелер кодекс жасалып әкелерге өздеріне тиесілі заң ену керек тағы бала шағасына дұрыс мәртебе ә, жаңағындай тәрбиелемей онда заң жүзінде оны да соттап жібермесе де кәдімгідей жазаға тарту керек Айып менен мысалға баланың мысалы қазақтан бір ауыр сөздер бар көргенсіз тәрбиесіз деген сөз тұр да олай болса ол кімге тиіліп тұр бірінші әкеге тиіп тұр да бала көшеде жүр әл қазақта сөз бар қызымның өзі үйде қылығы түзде дейді олай болатын болса ол үйде түзу шығар Қал, қылығы түзде көрінеді оның түзде көрінеді олай болса қызы қалай жүр көшеде темекі шегіп отыр ма кальян шегіп отыр ма қандай болса солай әлеуметтік желіге суретін салды ма қалай болса солай сөйледі ма бірінші әкені де жазалау керек әкен олай болса әкелерге де сондай әйелдерге де мысалы әке әкеге, әкеге арнайы заң енетін болса әйел адамдарға да сендер бағынышты болуларың керек деген дүниеде енгізілу керек та бұл жерде одан кейінгі айтып отырған жаңағы дүние әрбір отбасында жаңағы бір қамшы деген дүние ілініп тұру керек ол бізге американский методтың қажеті жоқ біз тәрбиені алыстан іздемей ақ қояйық өзіміздің ата бабамыздың былтырғы жылды мысалға қандай ә ұлы даланың жеті қыры деп иә рухани жаңғыру иә рухани жаңғыру болашаққа бағдар рухани жаңғыру ей болашақты бағдарлау үшін рухани жаңғыр деп тұр рухани жаңғыру үшін өзіміздің қазақы қалған дәстүр салт санамызды қайтарын орнына әкелу деген дүние тұр mm -hmm. міне көрдіңіз ба сен балаңа ұлы даланың жеті қырын қанша адам оқыды қанша адам оқыды ұлы даланың жеті қырын мен соның жеті қырының жетеуінің барлығын сараптап алдым да қанша мектепке кірдім сол жерде қанша университетке кірдім жеті қырын осы жеті қырында қандай керемет дүниелер оның ішінде біздің жаңағындай қазақы бауыржан момышұлының тамаша бір сөзі бар мен үш түрлі адамнан қорқам дейді оның ең бірінші кім дейді әжелер жаңағындай немерелеріне ертегі айтып бере алмайтын әжелердің келуінен қорқам. екіншісі дейді жаңағындай ыыы ә... балаларына бесік жырын айта алмайтын келіндердің келуінен қорқам. үшіншісі салт дәстүрін сыйламайтын жастардың келуінен қорқам деді міне осы дүние барлығы сол ұлы даланың жеті қырында тұр біз мысалға қазір мысалға дейінші уақыт болған болса айтайын кешіріңіз қазір мысалға мына біз қытайдың ә, бақа шаян жеп жатыр тірідей жеп жатқанынан қорқамыз да ал бірақ керісінше олар бізден қорқу керек тәке біз деген жылқы жеп жатырмыз түйе сиыр жеп жатырмыз олар бақа шаян жеген жаңа шүке бастардан емес олар бізден қорқу керек ал біз керісінше қорқамыз неге өйткені бізге қазір ертек айтып беретін әже жоқ сол әрте, әжеміздің ертегісінен біз жаңағы тау көтерген толағайды алпамысты қобыландыны оқып өскен едік естіп өскен едік біз сондай айбаттанған едік солай емес пе ас басын алған ер төстікті міне қараңыз қараңызшы ол кездегі кім сол осы қытай бір басын алса үшеу болады үшеуін алса жетеу болатын еді ақырында қазақтың батыр жанды жерін тауып өлтіретін еді сонда қытай осы қытай міне біз сонымен айбаттанып өскен едік көрдіңіз бе ал енді келіндер не жатыр, келіндер қазір баланың қолына кока коласын береді бесік жылын жырын айту былай тұрсын қазір бала нан деп жыламайды сүт деп жыламайды қазір емшек жаңа балаға емшек жоқ дейтін қазір жыламаған балаға соткі жоқ деп айттыңыз Соткісін жоғалтқан бала сокасы соткасын жоғалтқан адам соткасын жоғалтқан бала сияқты болдық қазір тура солай болдық ал енді үшіншісі неден дейді салт дәстүрін сыйламайтын жастардың келуінен қорқам дейді олай болса рухани жаңғырам дейтін болсақ ол біздің қазақы салт дәстүрімізді қайта қалпына келтіруіміз қажет әрбір отбасында жаңағы дүние ілініп тұратын болса сен оны сабамасаң да ол сенің былайша айтқан кезде дистанционный управлениең деп айтсаң болады лтіңі деп айтса болады да ілініп тұрсын ол дүние жақсы көзге көрінетін көрінбейтін жын шайтанның барлығынан сол сақтайды ғой кезіндегі біздің қатардың оқушылары бір бірімен білім жарыстырып өнер жарыстырып тіпті болмаса спорттық бәсекеде жарысып содан қалып қалса намыс санап жер тепкілейтін еді қазіргі кезде бір бірімен телефон жарыстырады балалар кімде ә, ә, қарапайым телефон сол телефон шығаруды намыс санайды біз мына хақ намыс пен жалған намысты шатастырып алдық Қайтып қалпына келтіреміз ә, ә, бұл нәрсе қалпына келеді деп айта алмаймын қашан келеді өйткені американың ғалымдары қазір мынандай дүниені шығарған мына қазір тексеру ә, адам үнемі ұялы телефонда отыратын адамның мына шүйдесіне мүйіз сияқты сүйек шығып мүйіз былайша айтқанда баяғыда қазақта естуші едік қой ал істедің ал жарайды жасадың Бұл істеме деме, істеме басыңна мүйіз шықты ма деуші еді ғой жай ғана айтылған сөз еді ол ал қазір ақиқатында шығып жатыр сол балаңды сотканы бердің әпердің балалармен жарыстырдың мүйіз шық мүйіз шығады міне шығып жатыр мүйіз көрдіңіз ба бұл дүниенің зардабын шегіп жатырмыз соның өзінде біріншіден бар ғой бұның барлығы жаңағы айтылып отырған кезде әкелерге тиесілі дүние қазақта бір тамаша сөз бар итіне кет демеген баласына тек демегеннен без дейді көрдіңіз ба яғни бала тәрбиесінде әке кешігіп қалмау керек дана халқымызда сөз бар заманың түлкі болса тазы болып шал дейді тазы болып шалу деген ит, таз итті байқасаңыз басқа иттерден қарағанда таз ит не үшін таз ит қашанда шалады бір жақтан тістеп жаңағындай түлкі алданбайтын бір ғана ит ол тазы олай болса мына заманның түлкі бұлғанына біз не істеуіміз керек алданбауымыз керек қашанда алдын алып балаларымызға жақсы пайдаланып жатыр ма сотканы жұлып ала алмайтын шығармыз бұрын балаларға телефон көрме телевизор көрме деуші еді қазір телефоныңды тап неге зарядтамайсың деген дүние айтылып жатыр өйткені сабағы сол дүниеменен yeah. оқып жатыр олай болатын болса соны жақсы телефон бір мезгіл тексеру не нәрсе жаңағы гуглды -да ашып қарады ма олда не тұрғаны көрінеді өзі ақырындап қара не көрді ол иә yeah? ютубты қарады ма қара не нәрсені көрді жаман дүниелерді көрді ма ол баланы міне біз қазір былайша айтқан кезде деструктивті діни ағымдармен қоса қазіргі қоғамды адастыратын түрлі жаңа сұрқия ә, жаңағы сайттардың барлығынан қорғауда әкенің мойнында және оны тексеру қажет оған немқұрайлы қарауға болмайды қанат маратұлы біздің хабарымызға берілген уақыт та мәресіне жеткен екен мына салихалы сұхбат айтып біраз ой білдіргеніңізге алғысымды білдіремін рахмет енді бізді естір құлақ болса деген ғана тілегіміз бар дұрыс айтасыз ұрпағымыз ұлы болсын десек алдымен ісіміз сөзіміз бір жерден шығу керек екенін ұмытпайық қымбатты әкелер сіздермен бірге болған әкелердің әңгімесі эфирде есендікпен жолыққанша